Қазақ елі тәуелсіздігін алғаннан бері қуатты мемлекет ретінде қалыптасып, әлемнің алдыңғы қатарлы еліне айналу жолында талай белестерді бағындырды. Тамыры тереңде жатқан төл тарихымыздың жаңа беттері ашылды. Осы қысқа ғана уақыт ішінде экономикалық және әлеуметтік маңызы зор жобаларды қолға алып, әлемдік деңгейдегі іс-шаралардың өтуіне ұйытқысы бола білдік. Экспо 2017 көрмесін өткізу Қазақстан үшін халықаралық деңгейде алға жылжуында үлкен қадам болуда. Экспо 2017 халықаралық көрмесін өткізуге ниетті Қазақстан әлемдік қауымдастыққа болашақ энергиясы тақырыбын ұсынғаны белгілі. Қалай дегенде, Экспо сияқты халықаралық көрмелерге қатысу қай елдің болса да әлеуетін дүние жүзіне паш етуге берілген тамаша мүмкіндік деуге болады. Оның үстіне әлем алдында өзінің даму деңгейінде іс жүзінде дәлелдей отырып, шараны жоғары жауапкершілікпен өткізу өте зор құрмет. Өйткені елдерді достастыру, ауызбірлікке шақыру, инфрақұрылымды лайықты деңгейде дамыту жоғары дәрежеде өтетін кез келген іс-шараның мақтанышы. Біздің арна тілшілері Астана қаласынан келген мектеп оқушыларынан тұратын соңғы топты қарсы алды. Жас ұландықтар пойыздың түсе салысымен алған әсерлерімен бөлісе бастады. Топқа жетекшілік еткен ұстаздар қауымы да өздерінің ойларымен бөлісуге асықты. Олардың айтуынша, ұйымдастырушылар өз міндеттерін абыроймен атқарды. Жазғы каникул алдында аудан әкімі Дәулет Батырбаев сөз еткендей, тізімге енген барлық қыздар мен ұлдар елордаға барып қайтқан. Оқушылар үшін арнайы көлік бөлініп, тұратын жер, тамақтану мен өзге жағдайлардың барлығы жасалған. Халықаралық көрмеге 10 топ барып келді. Көрмеге барған оқушылар аз қамтылған отбасылардан оқушылар барды. Және жаңағы өте жақсы үздік оқыған оқушылар қосымша өз қалаулары бойынша, ерік бойынша барған оқушылар барып қатысып қайттық. Негізінен барған кезде жалпы ең бірінші біз халықаралық экспо көрмесін көріп, сондағы әр мемлекеттің павильондарына кіріп, әсіресе Қазақстан, Россия, Япония, Германия сынды мемлекеттердің көрмесін көріп қайттық. Және сонымен қатар біз бәйтерекке бардық, ұлттық музейге барып қайттық. Сонымен қатар бізде біздің еліміздің тұңғыш президентіне арналған музейге барып қайттық. Өте жақсы әсерде болдық. Оқушыларымыздың көңіл-күйі өте жақсы. Ауызбен айтып жеткізуге мүмкін емес. Барлығы риза, алғыстары шексіз. Ең бірінші осындай біздің халықаралық экспоны ұйымдастыруда атсалысып, біздің тамашалауға көмек көрсеткен, ұйымдастырған Ұлан ауданының әкіміне және Ұлан аудандық білім бөлімінің басшысы Қуат Барысұлына және мамандарға алғысымыз шексіз. Әрине ұйымдастырғанда өте сондай тиянақты ұйымдастырылған, әр уақытымыз түгел санаулы болды. Уақытты жеткізе алмадық деп айтуға болады. Барғаннан әрбір автобус, автокөлік, қонақ үй, біздің тамақтануымыз барлығын әрбіреуін ұйымдастырып, түгел балалардың көңіл-күйін өте жақсы болды. Ұстаздардың жетекшілігіндегі 10 топ елордада қызыққа толы 2 күн өткізуге мүмкіндік алды. Тарихи сәтке куә болып, өз көзімен әлемдік маңызы бар шараны тамашалаған балалардың армандары еселей түскендей. Әрине, болашаққа бағдар беретін көрме талай жеткіншектің қызығушылығын арттырды. Өзге елдердің мәдениетімен, тарихымен, жетістіктерімен танысқан қыздар мен ұлдар білімдерін арттырған аян. Мектеп қабырғасында ағылшын тілінен алған білімдерін де тексеруге мүмкіндік болды. Балалар сондай-ақ Астананың көрікті жерлеріне барып, көркемдігіне тамсанып қайтты. Ученики побывали на выставке Экспо 2017, также они... Біз көптеген жерлерге бардық, өте қызықты сәттер көп болды. Балалар экспоға барлық өзге елдердің жетістіктерімен, мәдениетімен танысуға мүмкіндік алды. Ұмытылмас әсер алды деуге болады. Келесі күні біз Хан Шатырға бардық, аквапаркке бардық, бәйтеректі көрдік, фотосуретке түсіп, үлкен әсер алған болатынбыз. Үнді елінің көрмесіне барғанда осындай сурет алып келдік. Астана біздің жақсы қарсы алды. Елордамыз өте әдемі. Үлкен әсер экспо шарға кіріп алдық. Көптеген елдердің көрмелері
қойылыпты. Израиль, Үнді, Малайзия, Куба, әрине Қазақстан. Еліміз осындай ірі шараның өткізіп, басқа елдерді қарсы алатындай деңгейге жеткендігіне біз мақтанышпен қараймыз әрине. Балаларымыз өзге елдердің өкілдерімен ағылшын тілінде араласуға мүмкіндік алды. Біз онымен мақтанамыз. Өйткені ол тәжірибе емес пе? Кезекті Экспо 2017 халықаралық көрмесін өткізетін ел мәртебесі Қазақстанның елордасы Астана қаласына бұйырғандығы 2012 жылдың 22 қарашасында Францияның астанасы Париж қаласында өткен Экспо халықаралық бюросы бас ассамблеясының 152 сессия барысында белгілі болды. Жасырын дауыс беру қорытындысы бойынша 103 мүше мемлекеті Астана қаласына дауыс берсе, біздің бәсекелесіміз Бельгиялық Льеж қаласы 44 дауыс жинаған. Біздің елдің ұйымдастырушыларының тарапынан ұсынылған болашақ қуатты тақырыбы сарапшылардың көпшілігінің көңілінен шығып, Экспо 2017 халықаралық көрмесінің тақырыбы ретінде қолдау тапты. Қазақстан тарапынан барған ұйымдастырушылар Астанада өткізілген Экспо 2017 көрмесінің басты тақырыбы ретінде болашақтың энергиясы атты тақырыпты ұсыну себебі, ол ең алдымен баламалы энергия көздерін дамытуда, қоса алғанда энергетикадағы сапалы өзгерістер жолымен оны тасымалдау тәсілдерін іздестіруге бағытталғандығы болып табылады. Екіншіден, орнықты энергиямен жабдықтау осы күнде жаһандық көлемдегі негізгі мәселе болып саналады және оны шешу экономикалық өсімді қамтамасыз ету және қоршаған ортаға келер зиян төмендетуге септігін тигізеді. Үшіншіден, Қазақстанның бұл тақырыпты таңдауының басты негізі еліміздің дәстүрлі энергиялық ресурстардың елеулі қорына ие бола отырып, баламалы энергия көздерін пайдалану жөніндегі шараларды дәйекті түрде қабылдауда және жасыл экономика құру бағытын ұстанғандығы. Гордимся этим, что посетили. Дети очень довольны. Әрине, көрмеге барып келгенімізге біз мақтанамыз. Балалар өте риза. Ұлан ауданы білім беру бөліміне осы сапар үшін алғысымызды білдіреміз. Балалар барып, өз көзімен бәрін тамашалап қайтқаны өте дұрыс емес пе? Біздер көптеген елдердің көрмесін тамашаладық. Біздің Қазақстанымыз әлемдік деңгейге шығып отырғанына біз мақтан тұтамыз. Біз елімізбен мақтанамыз, өйткені осындай халықаралық деңгейдегі шараны қолға алып, оны жоғары деңгейде ұйымдастырып отыр. Экспо көрмелерінде әлемнің барлық мемлекеті өздерінің ең үздік технологиялық, ғылыми, мәдени жетістіктерін көрсетеді. Сондықтан жас буын өкілдерінің аталмыш шараны тамашалағаны өте маңызды. Ол болашақ бағдарды алып кетуге септігін тигізетіні анық. Маған экспо қатты ұнады. Экспода біз түрлі елдердің павильондарына кірдік. Ондай маған ерекше ұнағаны Қазақстанның павильоны. Қазақстанның павильонынан біз су, жел, ауа, топырақ энергиялары туралы мәлімет алдық. Және мен ойлаймын, олар алда экологиялық қолданысқа енеді деп үміттенемін. Мен осыны жіберген білім бөліміне өте алғысымды айтамын. Экспода әртүрлі ұлттардың жасаған нәрселері күшті болды. Маған ең ұнағаны Қытай елінің жасаған нәрсесі. Сосын мен көріністері, билері ұнады. Хан шатырдың ішінде болдық, бәйтерекке бардық. Экспоның ішінде үлкен бір шар бар екен. Оның ішінде біздің қазақ жігіттерінің жасаған әртүрлі нәрселері, энергияны экономить ететін нәрселер бар екен. Мен экспоға барып келдім. Маған ол жерде ең ұнағаны бәйтерекке шығып қол қою. Мен ол жерден неше түрлі елге барды, неше түрлі елді көрдім. Көп қызықтар болды, билер көрдім. Олардың бәрі маған қатты ұнады. Экспода өте қызықты болды. Экспо өте керемет екен. Астана да барлығы қызықты өтті. Бәйтерек, Хан шатыр өте қатты ұнады. Астананың іші әдемі екен. Оның ішіндегі маған ең ұнағаны Хан шатырдың іші. Онда көп нәрселері бар екен. Балалардың ойнайтын жерлері және киім сататын жерлердің бәрі әдемі екен. Сосын маған ұнағаны шардың іші. Шардың ішінде барлығы әдемі, барлығын жаңалап істеген. Мен экспода болғанда көптеген ұлттық павильонның көрмелерін көрдім. Және де маған ең қатты ұнағаны бәйтеректің ішінде қол қойған
және де хан шатырға да кірдік. Маған да сол қатты ұнады. Маған экспоға барған өте қатты ұнады. Оның ішінде біз шарға кірдік. Шардың іші өте қатты әдемі екен. Біз тағы да хан шатырға кірдік. Хан шатырдың ішінде көп қызықтар болды. Ал және де біз бәйтерекке шықтық. Бәйтеректе қол қойған маған өте қатты ұнады. Біз мұражайға бардық. Мұражайда көп алтын адамдарды көрдік. Көп жылғы тарихы бар экспо көрмесі техникалық және технологиялық жетістіктерді, сондай-ақ оған мүше елдердің тарихын, дәстүрі мен мәдениетін көрсету үшін өткізіледі. Бұл көрме бүкіл әлемдік қоғамдастықтың және оны тамашалаушы миллиондаған адамның назарын өзіне аударатын ірі оқиға болып саналады. Сонымен қатар экспо көрмесі экономикалық, әлеуметтік, мәдени дамудың жаңа үрдістерін қалыптастыру алаңы қызметін атқарады. Ең алғашқы экспо Англияның принці Альберттің ұсынысы бойынша 1851 жылы Гайд-паркте өткен болатын. Хрустальды сарайда орын алған экспоның тақырыбы барлық ұлттардың өнеркәсіптік жұмыстарының ұлы көрмесі болып аталды. Сол көрмеден кейін халықаралық аренада дизайн мектептері, туризм саласы және өндіріс өнері пайда болды. Осы көрме халықаралық сауданың жандануына септігін тигізді. Одан кейін 1875-1878 жылдары Парижде, 1939 жылы Нью-Йоркте, 1985 жылы Цукуба Жапонияда, 1992 жылы Севилья Италияда, 1998 жылы Лиссабон Португалияда, 2000 жылы Шанхай Қытайда экспо халықаралық көрмелері болып өткен. Астана экспо 2017 көрме кешенінің жалпы алаңына 174 гектарды құрайды. Көрме аймағында Қазақстанның ұлттық павильоны, халықаралық тақырыптық және ұжымдық павильондар, сауда көңіл көтеру объектілері орналастырылды. Көрмеден тыс аймақта жиналыс орталығы, баспасөз орталығы, жабық қала, тұрғын үйлер мен қонақ үйлер тұрғызылған. Экспо басты ғимараты алдындағы қатардағы технологиялар пайдаланып шар түрінде салынған Қазақстанның ұлттық павильоны. Сфераның тақырыптық тұжырымдамасы болашақ энергияның мұражайы ретінде берілді. Сфера табаны маңында екі негізгі аймаққа бөлінген ұлттық павильон орналасты. Қазақстанмен танысу аймағы келушілерді Қазақстанның жер бедерімен, мәдениеті, тарихы, қазіргі жағдайы мен келешегімен таныстырады. Жасампаз энергия аймағында жасыл экономика тақырыбы бойынша отандық ғалымдардың үздік жобалары қойылды. Сфераның 8 деңгейінде келушілер энергетика саласында ғарыш, күн мен жел, биомассалар, су және кинетикалық энергиялармен танысады. Соңғы деңгейде келешек Астанаға, яғни 2050 жылғы Қазақстан астанасына арналуда. Қазақ елі тәуелсіздігін алғаннан бері қуатты мемлекетке айналып, әлемнің алдыңғы қатарындағы елдермен талай бәсекеге түсіп, үлкен белестерді бағындырды. Ал айтулы даталар тарихтың жаңа бетінде алатын әріптермен жазылды. Сондай бір бағанған белес Экспо 2017 халық аралық көрмесі.